Оңтүстік Қазақстан облысының Шымкент қаласы мен барлық аудан орталықтарында ауыл шаруашылығы өнімдерін ешбір делдалсыз сататын әлеуметтік базарлар жасақталмақ. Мұндай сауда орындарына ауыл шаруашылығы өнімдері өңірдегі ірі қожалықтардан тікелей жеткізіледі. Бұл әлеуметтік маңызға ие азық-түлік тауарларының бағасын арзандатуға және оны тұрақты ұстауға ықпал жасайды. Әлеуметтік сауда орындарының демалыс күндері өткізілетін жәрмеңкелерден айырмасы күнделікті жұмыс істейді. Әр оларға бәсекелес болады. Осыған байланысты облыс әкімі Шымкент қаласының аумағынан 1,5 гектар жер бөлуді тапсырды. Жалпы жыл басынан бері өңірде 77 жәрмеңке өткізілген. Онда 842 тонна азық-түлік тауары сатылған. Жергілікті тауар өндірушілер өндірген өнімін делдалсыз сату есебінен бағалар нарықтағыдан 15-20 пайызға төмен болған. Белгіленген жаңағы тәртіппен белгілеп бересіздер, соны өздері қояды. Сіздерге жерді белгілеп, сыртын салу мәселесі. Аудандарда, үлкен аудандарда, ол жерде бір 70 сотықтан, қалған аудандарда 50 сотықтан. Халық базары, социальный базар жасаңыздар.